Ауа райы бұзылып, жолдардағы жағдай қиындап тұр. Боранға байланысты жалпы ұзындығы шамамен 7,5 мың шақырым болатын республикалық маңызы бар жолдардың 27 учаскесі жабылған еді. Ал ең қиын жағдай Шығыс Қазақстан, Ақтөбе, Жамбыл және Батыс Қазақстан облыстарында байқалды. Қар құрсауынан 900-ден астам адам құтқарылыпты. Бұл жайында бүгін үкімет отырысында ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаев айтты. Толығырақ келесі бейнематериалда. Өткен аптада боранға байланысты Қазақстанның 11 облысында жол көлік қатынасы қиында біраз жолдары жабылған еді. Бірақ атқылағы көрінбейтін боранда ал сапарға шыққан 1000-ға жуық автокөлік қар құрсауында қалып қойған. Ішкі істер министрлігі өкілдерінің айтуынша зардап шеккендер де бар. Елорданың қақ ортасында мынандай қар жауып тұрғанда сыртта қандай оқиға болып жатқандығын елестету тіптен мүмкін емес. Ал сырттағы боранды мына видеодағы полковникке қарап білуге де болады. Жексенбі күні ауа райының қолайсыздығына байланысты Жамбыл облысы полиция департаменті басқарма бастығының орынбасары Самат Құсайынов жолда көліктерді көру қиын екендігін, темір тұлпар тізгіндегендерге жеткізуге тырысқан екен. Сильный ветер, видимость нулевая. Поэтому всех водителей прошу оставаться в населенных пунктах, не выезжать на дорогу. Бірақ өткен аптада бұндай хабарландыруға құлақ аспай, өз өмірлерін Алматы облысында Алматы Шоңжы бағытындағы жолда ауыр жүк көлігі көктайғақтың салдарынан аралық қоршауға соғылып, қарсы жолға шығып кеткен. Кесірінен көлік кептелісінде 15 жүк көлігі тұрып қалды. Бұл тағы екі жол көлігі оқиғасына кеп соқты. Оның салдарынан екі адам қаза тауып, тағы үшеуі түрлі дене жарақаттарын алды. Көктайғақ пен боранның салдарынан Ақтөбе облысындағы жолда да жағдай қиындап, 12 автокөліктің қатысуымен апат болған. Салдарынан 4 адам зардап шегіпті. Тиісті орган қызметкерлері барлық шараларда қолға алғанмен, кей өңірлерде жағдай әлі тұрақсыз дейді ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаев. 8 облыста жағдай әлі тұрақсыз. Олар Шығыс Қазақстан, Атырау, Ақмола, Қостанай, Қызылорда, Павлодар, солтүстік Қазақстан және Түркістан облысы. Осыған орай облыс әкімдерін жағдайды бақылау алып, жолда қауіпсіздік қамтамасыз етуге бірге күш жұмсауға шақырамыз. Синоптиктердің болжауынша алдағы күндері ауа температурасы төмендейді. Осыған байланысты үкімет басшысы Асқар Мамин облыс әкімдеріне жолдарда жылыту және тамақтандыру пункттерін ұйымдастыруға көмектесуді тапсырды. Сондай-ақ индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі мен Қазавтожол ұлттық компаниясына жолдарды қардан және мұздан тазартуға техниканы барынша тартуды міндеттеді. Рет Жандос Битабаров және Марат Таубаев, қорытынды жаңалықтар.